Құрметті әріптестер, баршаңызды төл мерекелеріңіз, Ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, бастарыңызға амандық, алға қойған мақсаттарыңызға жету үшін зор күш қуат тілеймін. Құрметті ұстаздар қауымы, әріптестер, сіздерді төл мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздерге тек қана шығармашылық табыс, шыдамдылық, сонымен қатар мықты денсаулық тілеймін. Ғылыми ізденістеріңіз көп болсын демекпін. Тағы да мерекелеріңізбен! Ұстаз болу – жүректің батырлығы, ұстаз болу – сезімнің ақындығы, ұстаз болу – мінездің күн шуағы, азбай тұғын адамның алтындығы деп Ғафу Қайырбеков атамыз айтқандай, құрметті де қадірменді 52-ші мектептің ұстаздары, сіздерді келіп жеткен төл мерекелеріңіз, Ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, ұзақ өмір, еңбекте творчестволық, шығармашылық табыс тілеймін. Аса құрметті ұстаздар қауымы, сіздерді келіп жеткен төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, мол бақыт, жұмыстарыңызға творчестволық табыс тілеймін. Ұстаз – ұлы есім. Шәкірттерін білім нәрімен сусындатып, жақсы қасиеттерді бойына дарытып, адамгершілік рухта тәрбиелеуде ұстаздың алатын орны ерекше. Құрметті ұстаздар, мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Шәкірттеріңіздің құрметі мен махаббатына бөленіп жүре беріңіздер. Құрметті ұстаздар, сіздерді келіп жеткен Ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға бақыт, дендеріңізге саулық, жұмыстарыңызға шығармашылық табыс тілеймін.